ревю бағдарламасын жалғастырамыз. Бүгінгі таң біраз жұлдыздардың жұмыс кестесінің астан кестеңін шығарды. Әдетте түске дейін еш алаңсыз ұйықтайтын өнер иелері бұл жолы ерте тұрып, маңызды кездесуге асыққандарын айтады. Таңғы аста бас қосқан танымалдар қандай тақырыпты талқылады? Түнгі пәтерлерде жиі жүздесетін жұлдыздар үшін ерте ояну үйреншікті болмаса да, бүгін олардың қалыптасқан қағидасы бұзылды. Ал танымалдарды таңның атысымен тікесінен тік тұрғызған қандай мәселе дерсіз? Тікелей эфирлер, осындай бір жиындар, осы соның өзінде көрдіңіз бе, қазір қаншасы кешіктеп отыр. Жеттен бастап біз әлі тамақ ішкен жоқпыз. Таңғы асқа әріптестермен бірге ішеміз деді, сағат 11:30 болды, әлі ешқайсы жоқ. Таңғы асқа ерте келгендердің бірі Ерік Тастембеков. Отандық шоу-бизнестегі азулы продюсер белгіленген уақытта кездесуге кешікпейтіндердің қатарынан екенін айтады. Әртістердің түске дейін ұйықтайтынын жақсы білемін. Мен ерте тұрамын. Ал осындай жоспарланған кездесулерге мейлі 8-де болса да келуге дайынмын. Ал Бағы Мұхиддинова үшін жаңа күн кішігірім жеңіспен басталды. Өйткені продюсердің соңғы рет қашан ерте тұрған есінде жоқ. Мен үшін таңғы сағат 10-да тұру нағыз ерлік, бірақ есесіне біз өте кеш жатамыз. Менің күнделікті жұмыс кестемде түнгі 2 немесе 3-те ұйықтау үйреншікті жағдай. Сондықтан ерте ояну оңай болған жоқ. Бұл жолы жұлдыздарды жиып ақтастархан жайған Жан Мұқанов, продюсер жылдың таңдаулы өнерпаздарын ұлықтайтын салтанатты марапатты пысықтау мақсатында әріптестерін шақырған. Неге ұлттық осындай музыкалық бәйге жүлде болу керек деген осындай бір тақырыптарды шешсек деген. Енді ойларым білейін деген, пікірлерім білейін деген, сол үшін осылай жинап жатырмын негізі. Ал қазақ эстрадасының үздік атануға үміттілер жобаның 20 номинациясы бойынша бақсын айт.